16 жасқа толған балаларға арналған. Дүйсенбіде дидарласқан дүйімелге есенсіздерме дейміз. Қызылорда телеарнасының эфирінде 102 хабары. Біз бағдарлама барысында аймақтың криминогендік ахуалына шолу жасаймыз. Оқыс оқиғалардың ортасынан табылып, қауіп-қатерге қарсы келген сақшылар қызмет жайында сөз қозғаймыз. Хабар тізгіншісі мен Елдос Асан. Алдымен аптаға арқау болған ақпараттарға зер салсақ. Скутермен жеңіл көлік соқтығысып, 16 жастағы бала қаза тапты. Сыр сақшыларына қызметтік автокөлік табысталды. Қайғылы оқиға. Шаһарымызда скутер мен Lexus автокөлігі соқтығысты. Салдарынан скутер мінген 16 жастағы бала оқиға орнында қаза тапты. Жан түршігерлік жағдай 30 наурыз күні сағат 22:00 шамасында Есенов пен Демесенов көшесінің қиылысында болған. Полиция сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттерін жүргізуде. Жалпы жыл басынан бері микромобильді көлік құралынан қанша адам қаза тапты? Сюжеттен көреміз. Мопед, скутер, электросамокаттар темір тұлпарға қарағанда әлде қайда арзан әрі ыңғайлы. Сондықтан оны ересектерге қарағанда мектеп жасындағы балалардың көптеп мінгенін көріп жүрміз. Бірақ бұл ойыншық емес. Микромобильді көлік құралы екенін естен шығармаған жөн. Мәселен, жылдамдығы сағатына 60-70 шақырымды үдететін мына скутермен соқтығысқан жағдайда адамның жағдайы мәз болмасы белгілі. Жол көлігі оқиғалары салдарынан қаншама адам зардап шегуде. Бұл жағдайлардың басым бөлігі скутер жүргізушілердің кінәсінен орын алатындығы туралы көп айтылып та, жазылып та жүр. Қауіптің алдын алу шаралары үздіксіз жүргізілуде. Өткен жылы 55 жол апаты болып, 22 адам жарақат алған. Өкініштісі, бір адам көз жұмды. 2024 жылы қаңтар айынан бастап, қазіргі таңға дейін 265 әкімшілік хаттама рәсімделді. Оның ішінде мотоскутерлер бойынша 18 жол көлік оқиғасы тіркеліп, оның ішінде біреуі қайғылы жағдай орын алды. Бүгінде қала бойынша арнайы топ құрылды. Жоспарға сәйкес күнделікті қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету жұмыстары жүргізілуде. Соның нәтижесінде бір күнде 30-ға жуық скутер қамауға алынды. Жалпы жыл басынан бері 250-ден аса әкімшілік хаттама толтырылған. Көшеден мысалға құқық бұзушылық анықтап, әкімшілік хаттама 16 жасқа толған болса, өзінің жеке куәлігі жасырған бойынша әкімшілік хаттаманы рәсімдеп, арнайы скутерін айып алаңына емес, өзіміздің мысалға жергілікті полиция қызметі бөлімшесінің гараж деп айтамыз басы, сонда апарып қоямыз. Себебі, қою себебі. Көпшілігі жас болғандықтан, 18 толмағандықтан, яғни кәмелет жасқа толмағандықтан ата-анасын шақыртып, басын көпшілік тұрғындарына біз өзіміздің іште мәжіліс залы бар, сонда апарып қазіргі болып жатқан жол көлік оқиғалары скутердің қатысуымен солар жарнамалап көрсетіп, түсіндірме жұмыстарын, яғни сабақ дейміз ғой, аталарына жүргізіп, сөйтіп барып, скутерлерін шығарып беріп жатырмыз. Скутер сорымызға айналмау үшін өткен жылы жаңа заң қабылданды. Алайда әлі де болса тәртіпке бағынбайтындар бар. Әсіресе жасөспірімдер арасында заңсыздық белең алып тұр. Тіпті тәртіп сақшыларының тәйт дегеніне тартына қоятындар аз. Бұған жоғарыдағы жағдайлар дәлел. Қазір тәртіп сақшылары тарапынан рейдтік шаралар ұйымдастырылып, ахуал қатаң бақылауға алынды. Облыстық полиция департаментінің техникалық базасы 18 жаңа қызметтік автокөлікпен толықты. Салтанатты шараға облыстық полиция департаментінің бастығы полиция генерал-майоры Мақсудхан Аблазиев арнайы қатысып, тәртіп сақшыларына автокөлік кілтін табыстады. Су жаңа 18 автокөлік ауылдық жердегі учаскелік полиция инспекторларына беріледі. Себебі халықпен тікелей жұмыс жасайтын осы қызметкерлер. Қазіргі таңда облысымызда 262 учаскелік полиция инспекторы жұмыс істейді. Дені аудан мен ауылдарда қызмет атқарады. Жыл басынан бері олар 200-ге жуық қылмыстың бетін ашып, 6000-нан астам құқық бұзушылықты анықтаған. Енді жаңа қызметтік көлік қоғамдық тәртіпті одан әрі қамтамасыз етуге сеп болмақ.
әкімшілік аймағым аудан орталығынан шалғай болғандықтан қызметтік автокөлік маған өте қажет болды. Әкімшілік аймағымда ахуал бір қалыпты тұрақты. 3000-ға тарта тұрғын тұрады. Осы жаңа қызметтік автокөлікпен өзіме бекітілген әкімшілік аймақта қоғамдық тәртіпті сақтап, қылмысты болдырмау, құқық бұзушылықтың алдын алу, жолын кесу, әкімшілік құқық бұзушылықтан анықтау мақсатында алдағы уақытта қызмет атқарамын деп сенім білдіремін. Жаңа қызметтік автокөліктер заманауи құралдармен жабдықталған, дыбыс күшейткіш қондырғы мен рациядан бөлек GPS орнатылған. Сол арқылы автокөліктің бағытын орталықтан ақ бақылауға болады. Бұл тәртіп сақшылардың жұмысын үйлестіруге және оқиға орнына жедел жетуге мүмкіндік береді. Бүгінгі таңға біздің 30% автопаркымыз жаңарды. Жалпы қамтамасыз етілуі 80%. Дегенмен де әлі де жергілікті бюджеттен қолдау арқылы автокөліктер тағы да алынатын болады. Одан бөлек қазір облыс әкімінің қолдауымен, сосында мәслихаттардың қолдауымен бюджетте қазір 1400-ге дейін камера орнату жөнінен және 54 жылдамдық бақылайтын немесе бекітетін құралдар орнату, 34 интеллектуалды қиылыстар орнату жөнінен жоспарлап отырмыз. Бюджеті қазір толығымен қарастырылып қолданылды. Оның барлығы қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге, сонан кейін жол көлік оқиғаларының санын азайтуға бағытталатын болады. Құзырлы органның материалдық базасын қуаттандыру мемлекет үшін аса маңызға ие. Бұл бағытта облыс әкімдігі мен полиция департаменті бірлесіп кешенді жұмыстар жүргізіп келеді. Көлік табыстау рәсімі соның бір дәлелі. Егемен елдің тұрақтылығы мен тыныштығын сақтауға түрлі сала мамандары өлшеусіз үлес қосып келеді. Солардың қатарында қоғам тыныштығын қалт жібермей қадағалайтын құқық қорғау қызметкерлерінің еңбегі орасан. Олар өзгелердің қауіпсіздігі үшін өз басын қауіп-қатерге тігуге әзір. Солардың бірі Жалағаш аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері. Сақшылармен тілдесіп қайтқан тілші бейне материалына зер салайық. Күрескен жығып алысқан ат бұратындардың бірі учаскелік полиция инспекторы Нұрлан Сенбеков. Білекті балуан әуелгіде гір спортымен әуес қой айналса, кейін кәсіп қойлыққа ден қойған. Ол бүгінде бәсібейік бәсекелерде топ жарып жүр. Бұқа мойын бурасан балуан өгіз қой өтеруден де ешкімге дес бермей келеді. 71! 72! Гір спортымен, қол күрес спортымен және енді біздің наурыз ұлыстың ұлы күні мерекелерінде өгіз көтердім 2014 жылы, 2015 жылы жылқы көтердім. Және енді мынау бір ыңғайсыз тас бар бізде, 135 килограммдық тау тасын көтердім. Одан кейін енді қазір біздің облыс көлемінде мерекелерде, ас тойларда қошқар көтеру. 2022 жылы Арал ауданы Қызылжар ауылында қошқар көтеруден 90 килограммдық бірінші орын алдым. Және биыл 2023 жылы мамыр айының 7-8 күні Тайымбет Көмекбай ауылында ол жерде де қошқар көтеруден бір қошқар ұтып алдым. Әрдайым мысалы полиция қызметкерлерінің арасында облыста гір көтеруден күшті құрылымдар арасында бас жүлдені иеленіп жүрмін. Және облыстық спартакиадан Қызылорда облысында ауыр салмақта 10 рет қол күрестен гір көтеруден облыс чемпионы болдым. 4 рет республикалық ойындарға бардым, қатыстым. Құташа қыз өзгертің бе өмірімді, қалай табам сұлу қыз көңіліңді. Қимай тұрмын қоштасуға мен өзіңмен, кім болмаса тастап кет. Ал бұл полиция майоры Жаслан Абдуаитов, ол ұлттық өнердің нағыз насихатшысы. Қолы қалт еткенде ән айтып домбыра тартқанды ұнатады. Кейіпкеріміз музыканы кәнігі мамандарда меңгерген. Оның репертуарында түрлі бағыттағы әндер бар. Бүгінде ол ауданға белгілі әншіге айналған. Мен қазіргі таңда қоржынымда 15 шақты ән бар. Атап айтар болсақ, жаңағы екі Жалағашым, мама туралы ән, мама деген әкешім туралы ән, қазақ жігіті деген ән, мен сені сүйемін өмір атты ән, рахмет саған дәрігер деген әнім бар, тыңда деген ән, құдаша қыз, алыстағы махаббат
Енді тағы да бір 5 әнді бар қазір. Сол аранжировка жасалып жатыр. Бір 2 ән сол өзімнің немінен шыққан ән. Құдай қаласа бір осы 2 айдың көлемінде шығып қалады. Ауданда криминогендік ахуал тұрақты. Жол көлік оқиғасы мен есірткі қылмысына қарсы күрес күшейген. Аудандық полиция бөлімінің басшылығы қызметкерлердің жұмысын оң бағалап отыр. Бір аптаның бедері осылай түйінделді. Елге амандық, сыр сақшыларына саулық тілейміз.